Да-да. Ой, наконец-то. Мен қазір Расулдың киімдерін жинап жатырмын. Қалдырып кетейін деп. А, жоқ. Расул бізбен бармайды. Ол нянесімен қалады. Я, в принципе, все. Осы айда біздің тауарларға сұраныс артты. Көрдім. Статистикалық көрсеткіші бар. Презентация дайын ба? Әрине дайын. Бар күшін салдыңыз. Қалайсың? Заттар жинап болдың ба? А, я? Расулдың көңілгейі олай? Расулдың көңілгейі керемет. Ол да бізден наконец-то құтыламын деп отыр ғой. Жарай. Жақсы қымбаттым. Расул, басың жумайсың ба? Ғабит мырза мені іздеп отқан жоқ па? Жоқ, ол жұмыста. Үлгірдім ау, ә? Зато Анжела үште. Не, ол шугаригіне барған жоқ па не? Мүмкін шоппингке? Екеуі де бір нәрсе емес па сол? Ақшаны ауаға шашу. Я таңатпай барып келген. Олар онда бүгін жүріндеп тұр ғой, ә? Уже заттарын жинап қой. Екі аптадай мына жерде аллигатор ол жүріндеп тұрсың ба, примерно? Аллигар, десеңші? Не отсаншы ма? Екеуде бір нәрсе емес па? Сөзімен қадалып қайта-қайта. Айтып қояйын, Расулды екеуміз бірге қарайтын боламыз. Ой, чө-чө. Маған Ғабит мырза айтты мына, үйге қарап қойсаң болды дейді. Расулға қарауды, өзің айналысып барсаң маған. Ғабит, сен білесің бе? Менің алдымдағы бүкіл нянькалар Расулға шыдай алмай, жұмыстан шығып кеткен. Расул, не? Қалай ол әжені? Так что, Ғабит, маған көмек керек болып жатса, сен шақырам. Шақыр, шапалаған бери. Маған ба? Жоқ, Расулдың. Сосын Ғабит мырза саған шапалақ берсін. Күте тұр, бізді аэропортқа барып сайсың. Аха, жақсы. Сосын, мен жоқта машинаны күтіп ұста. Өткендегідей қыздармен қаңғып жүрме, түсінің бе? Аха, жақсы. Жақсы. Көзіңнен көріп тұрым. Тағы бір план құрып қойдың көрші? Жоқ. Смотри мне. Случайно көш партқан жоқпыз ба? Жоқ, қымбаттым, бұл біздің күнде ауыстырып кезін кейміз. Жаным. Сен бізге ренжіп тұрған жоқсың ба? Жоқ. Сен ренжіме. Біз барамыз да келеміз. Ал сенің қасында Айжан мен Ғабит. Енді осында болады. Солай ма? Иә. Күнде осындамын ғой. Күнде оғанда жұмыс кезінде осындамын ғой деген ғой. Айжан, саған менің балам аманат. Неге күлдің? Жай Ғабиттің айтып отқанына күлгенмін ғой. Ал балам мұқият бол, тентек болма. Жаным, біз кеш қалып бара жатырмыз. Иә. Ал жақсы. Аман болыңдар, сау болыңдар. Көршілердің мазасын алмаңдар. Әйтпесе оларды білесің бе? Сөйлесеңіз. Көршілердің. Мен саған күнде кешке видеозвондап тұрамын. Жақсы ма? Жарайды, күтемін. Кеттік, кеш қаламыз, регистрация, кеттік. Қымбатты менің оқырмандарым, біз наконец-то Турцияға барайын деп жатырмыз. Серді! Сен неғып тұрсың, мәз болып көмектесеңші. Болды. Расул, неге тамақ ішпей жатсың? Жем отырмын жоқ. Мұнан же? Мұнан жесейші? Жоқ. Мына самса бар айтпақшы. Мына самса. Жоқ. Мұнан же? Жоқ. Мұнан же? Жоқ. Мұнан же? Жоқ. Мұнан жесін онда. Ғабит, сен қуасың ба? Не де отырсың? Енді не? Әлде қандай отыр? Алдында толып тұрған тамақтайын жемей ма? Әкесіне айтса? Әкесіне айтса. Свет жоқ аяқта? Мүмкін сет? Сет де жоқ, свет де жоқ. Мынаны жей берейінші. Жемейді. Ғабит. Расул, сен үйдегілерді ойымдап отырған шығарсың, е? Жоқ, екі апта сендермен не істеміне ойымда олдым. Ой. Әне, мынадан не, қалай ойымдамайсың? Анау болса, диванның аяғын сындыр. Қазір жөн дейді, айтам оған. Аха. О, футбол! Анау не өз үйінде жүргенде құтарып жүр? Қояды ғой. Мен саған сөз берем. Давайында бір рет ойнайық, сен мені ұтсаң, мен саған қол берем. Келістік? Да, кім екен? Ассалаумалейкум, інім. Қалайсың? Чересчур шүкір. Жақсы. Кім бұл? Әй, сенің ағаң құттыбаймын ғой. Иә? Аман шықпай, әй. Не үшін телефонды қойып тастадың? Не ұт құттыбай, айтшы. Ай, ұзын құлақтардан естуім бойынша, сен Нұрсұлтан қаласында бір байдың үйінде күзетші дей ма? Әй, мені қамсай тартшы едім. Жоқ. Ей, кім? Бар дүкен көрпіш. Қалай-қалай сөйлесін сен, шиғу. Енді мен балымызға жегім келіп тұр ғой. Бауымыздаққа? Өзің барыппайды, бауымыздақ, түсіндің бе? Құтты болсын. Үйдің бәрі камера. Әкем бәрін көріп тұр. Кетше көрейін. Ойнап атырып қой. Расул, сен Ғабитқа мән бермей қой. Ол не әзілдер сондай? Оның әзілдері өзіне ғана қызық. Сосын менің охранник болып, менің мейімде тосқаным сияқты. Не істеп жатыр телевизор қарап? Енді үйінде телевизор жоқ шығар. Сол телевизорды өзіне берін, үйіне барып қарасын бар. О, емін еріп кеткен ол? Еріп кетсе, трубка тығыпшы. Балмұздақты ішпейді. Олда же. Балмұздақты жемейді. Не істейді ал? Жалайды. Мен тезірек жаламасаң, қазір анаған трубка тығып қойып жесін. Е, бағасын бағатырмай әкеп берген нәрсені же түсінің ба? Кешіріңіздер, ауылдан хабарласып жатыр. Алға. Шигол, мен сенің нәнең емеспін. Анау, мынау деп еркелейтін. Байдың баласысың ба? Өзіңе байдың баласысың, түсінің ба? Түсінің ба? Окей. Е, сосын маған окей, мөкей демеш, қазақша сөйле. Жақсы. Сенің нәнең Айжан, соған еркеле. Түсінің ба? Түсінің ба? Мен сенің анау, мынау деп отыратын уақытым жоқ мен сенімен. Менің ауылға кетуім керек. Қалай кетуім керек? Анам арқылы. Қазір билет болса жолға шығам. Айжан, аманшылық па? Мен мына балақаймен қалам ба сонда? Мен де мына балақаймен қалам ба? Балақайың не? Сөзіңе обстоятельство бере аласың ба? Обосновать ете аласың ба? Бәріміз бе? Қашан салмашы? Кейін не істейміз енді? Хамит аға да, Анжела да бәрі саған сеніп кетті ғой. Мен енді мынау қалай болды? Мен үшін жұмыс емес, ата-анам маңызды. Ал, Ғабит, жақсы. Расулдың тамақтары холодильникте, киімдері шкафта. Расул, міне тұр. Жақсы ма? Ажан, тәте, тез келмекші, мен сіз сағынатын болам. Мен де сені сағынам, уайымдама. Сен Ғабитке сен, ол өте тәртіпті, мұқият, адамгершілігі мол адам. Біле, өшіріп. Ай, дейтін жері, дәрске, да? Мама, адамгершілігі бар. Жақсы, Ғабит, мен кешігіп бара жатырмын. Аллаға аманат. Үйді мұқият стаңдар. Аға, Хамит аға өзім бәрін айтам. Түсіндірем. Жауап кесіңдер. Показ. Сені маған қарайма десем, мен саған қарайтын сияқтым. Сен картоп жаратын сияқтысың. Кеттік. Картоп жарат етек дейм. Бұл. Кеттік. Эй, саған неқыл кіруі болмайды? Қалай кіруі болмайды? Мен саған жауап демесім ба? Сен қайда барасың, мен сонда барам. Мен сен қарап жүрем. Ой-ой-ой. Мұнақ кімнің атындағы музей? Мен әкемнің ол. Саған бар дедім ол, шық дедім ол, өзің комнатаңа баршы бір. Мә? Шиго, сен маған қалай-қалай сөйлейсің? Ә? Надо будет бар ғой, тамағыңды өзің істеп ал, түсіндің ба? Кіріңді өзің жуып ал, түсіндің ба? Шигол, бөлмеңді өзің жинап ал. Маған кіп-кіптеп алып, әлде қандай болады ғой. Қазір мына Шиголды тұлып қалып қорқытайын. Шигол, түсіндің ба деймін? Мен кеттім. Керек емес маған мынандай нәрсе. Өзің мен өзің өмір сүр, түсінің ба? Шиго. Ванна. Суға түспе келіп, разы өтті. мама, мен сізді сағындым. Мен сізді тауып алам, қайтсем де сізді тауып алам, мен сізді. Мына Анжела сен сияқты емес бәрібір. Менің әкем екеуі одан бақытты емес. Мен сізге барам, мен сізді көрем, анашым. Мен сізді білемін, ол жақта екеніңізді. Мен сенің қалай да қасыңа барамын, себебі... Алло, досым, как ты? Қазір Ғабит емес, досым. Ғабеке болып қалып. Я, аллигатор болып біттім мен. Но... Елордадансың ғой, досым. Жағдай чересчур шүкір ғой. Ұялып алғансың ғой, досым. Сенбеймін. Досы, маған видеомен звондай қойшы, пожалуйста. Звондай салшы просто. Сенбейді қойшы. Брат, осы менің үйім, осы көңіл күйім. Ырзасын ба, брат? Мынау мен залым. Анауың кім? Балам демеші енді. Ей, охранник, можно жұмысыңыз де. Сен не ұрғай шағдай қалдың. Сен сөйтіп айтпай қойса болмай ма? Енді өзің ал, кетемін деген. Енді кетемін десем, келем да не? Жүрамды, үйімді көрсетіп. Ананың қалтасы кеңейген сайын үйді кеңейе береді екен ғой. Жоқ, олай емес, просто менің әкемнің көңілі кең, сондықтан үйде кең ғой. Маған қызық болып тұрғанына үйдің ше, комуслугасы қаншаға шығады екен? Примерно 150-200 шығар. 150-200 ба? Базар жоқ. 150-200 теңге болса бар ғой. Полный кредитімен құсып сайым қойдым. Қаншама бөлме басқадыр. Аккуратны тыйын істейтін жер болайша. Түсінбедім. Ба, үштеңе жай. Тыйын керек ба деп атығаным ғой саған. Кешірім, мен просто миллионердің баласына тыйын керек ба деп қуып тұрым ғой менде. Иә, керек. Керек? Точно керек па? Иә, керек. Онда саған бір жақсы бизнес-план бар. Бұйырса дайын бол. Sen осы үйдегілердің қадірін түсінесің бе? Негізі мен емес, олар мен қадірін түсіну керек. Түф! Не деген сөздер мынау? Не деген ұшқыр қиял мынау? Айтылған дүп түскен сөз. Молодец, мына сөздерің сенің тренд болу керек қой. Астан екі қасқа шығу керек та, безумно можно быть первым дейтін ше. Ай, Расул, айтасың сен де. Ғабит, мен қарным ашты. Тамақ сөйле, сушиға заказывайшы. Сенікі ақшаны далаға шашу, е? Ал, сушиді жедің ал. Ал сен сушидің таяң дейсің. Е, қазір сен натуре таяқ жейсің менен, түсіндің ба? Жүр, алдыма түс. Кет. Қазір. Міне, дайын болып қалды. Қайдатан түшкілді. Ашы тез, ашы тез. Ей, не мұл? Бұл әлемдегі ең дәмді, ең тез дайын болатын тамақ. Емен жемейм? Қай жемейм? Құтырған бала. Осыны мен күнде жем. Сенің шектерің осындай болатқан жады. Күл. Кәп бір сағаттан кейін қарның ашады ғой, сол өзіме саған күлем ғой. Ей, қазір бар ғой, осы тамақты жесең де, кәп. Бір сағаттан қарның ашады ғой. Логично ғой. Сен де бір ақылды екесің бір? Ей, айтпақшанда бизнес-планыңды айтшы. Бизнес-план? Мына үйде қанша бөлме бос тұрал? 4. 4 бөлме. Бостан-бос тұрған 4 бөлмені арендаға беріп тастасақ, білесің бе сен оны суточный аренда дегенді? Жоқ. Общем, күнде ақша жинау ғой. Әкем соғып жатыр. Бизнес-план туралы ештеңе айтпа. Электроманды іші. Баласы ашу. Балам қалайсың? Жақсы. Енді әкеңді менсің бе? Айжан соқты жаңа. Ауылда аяқ астынан бір жағдай болып қалыпты. Білем біз ғой шығарып салған. Ғабит қайда? Ғабит есік алмашып кеткенде ол кетті. Ғабит, не болды? Ғабит қазір... Міне жатыр Ғабит. Бір шапалаққа тұра алмайды. Несіне ақырайық қылып жүрсіңдер мынаны? Балам, сен олай жасама. Ол сені үйді қарау көрек. Көберкелей берме. Айтқанын тыңда. Жарайт. Давай, әке. Сосын хабарласам, бізде бәрі жақсы. Сен айтпақшаң, бизнес-планды айтпадың ба? Бизнес-планым быт шықты. Енді соны қайттан қолға алмайсың ба? Сен мен бі? Қой, опасно. Өзің білім оған бәрі бір. Гол! 9-0. Ошын былай ғой, Расул. Қазір енді сенің үйінде біраз бөлме бос тұр, дұрыс ба? Әр бөлмеңді арендаға беріп тұр. Мама, папаң сенің бұйырса әлі 14 күнден кейін келеді, дұрыс ба? Әр бөлмені жоқ дегенде 15-20 мың теңгеден берсек, шетай, қанша ақша табамыз. Ойлаш. Го! Хей! 9-1. Атақ, салам дедім, сал жіберген соң. Тап, маған не пайда? Саған әр пайдадан 20% беріп отырам әр күннен. 50%. Неге 50? Неге 49 емес? Гол! Онда бір! Yes! Yes! Жарек, кестік. 50 де 50. Кестік. Саған ақша не керек осы? Анам жүздеп тауып алу керек. Жақсылықта қайырлысың. Сен де жақсылықта. Расул, сен папаң бөлмесіне жатып алуға ма? Әрі кетсе 15 жыл алуға.